сәбит биболов сырымбет қырғыны 1916 тоғыз жүз он алтыншы жылы ұлу жылы жетісу өңіріне қырғын болып тиді бейбіт жатқан елді дүрбелеңге түсірді бірінші дүниежүзілік соғыстың қара жұмысына жегу үшін бұратана халықтардың соқталдай жігіттерін әскерге шақыртқан ресей патшасының жарлығы ұлы далада жатқан қазақ халқының наразылығын тудырды жергілікті әкім қаралар мен патша жендеттеріне қарсылықтың соңы ұлт азаттық құласты. ондай тарихи оқиғалар мұрағаттарда әр өңірдің және оны мекендеген ру тайпалардың атымен аталды сондай оқиғалардың бірі қаратал өзен бойлай жатқан сарноқай тауының сай саласын қоныстанып отырған Сыыршы елінің бір атасының атымен аталып кеткен сырымбет қырғына ресей бас штабының есептеуі бойынша тұл жұмыстарына 240 жүз адам алу жоспарланыпты бір ғана жетісу облысының өзінен 87 жеті адамның тізімі жасалған 1916 жылдың тамыз айында жалайыр тайпасына қарасты болыстарда 30 мыңға жоқ жігіт топтасып патша жарлығына қарсылыққа көшет. жалаң қылышпен жауға шыққан жігіттердің арасында мылтық бірен саран ғана жоғары қаратал болысының тұрғындарынан жасақталған ереуілшілер алдымен орыс қазақ қоныстанған қаратал ауылына шабуыл жасайды бірнеше күнге созылған қақтығыстан соң көтерілісшілер 26-шы қыркүйек күні шегініп қаратал өзенінің балқашқа құяр саласына ығысуға мәжбір болды бірақ мұнымен әспетпеді. жоғары қаратал болысын мекендеген сыйыршылар патша жарлығын орындаудан бас тартып қасарса қарсыласты топ топ жасақ құрып таушат шатқалдары мен шың құздарын паналап бекініс жасаған жігіттердің алдында елдің бетке ұстар азаматтары ел ағалары жүрді тау сағалап қарсылық танытқан үш жігітке қарсы 28 сегізінші күні қапалдан бастан аяқ мұздай қаруланған жазалаушы отряд шығады осипов басқарған жасақ ел шетіне кіре сала көзге түскен еркек кіндіктіні тарсылдатып атып мен шаншып өтті әйелдерді етегін оралған баласымен қосарлай шапқан жазалаушы отряд аяғы ауыр келіншектердің ішін жарып қанға бөктірді мұндай жауыздыққа шыдамаған жұрт кері серпіліп жазалаушы отрядқа қарсы ұмтылды сиыршылардың жүрегі жігіттерінен мұндай ерлікті күтпеген казагорс отряды быжу өзеніне қарай ығысты ондағы тас түйін отырған мырза руының жігіттері қарсы шығып қашқан отрядтың алдынан соққы береді алапат шайқастан кейін басын бұлт бүркеген тауға шегінген сиыршының жігіттері адам бар алмас жерлерге бекініп партизандық соғыс жүргізу тәсіліне көшеді жағдайдың бұлай өзгеруіне ашуланған осипов меніңше қаратал болысындағы бүлікшілерді міндетті түрде қырып тастау керек малдарын мемлекет қазынасына өткізіп болысты таратып адамдарын бейбіт бүлік шығармаған болыстардың арасына бөліп қоныстандыру керек бұл басқа қазақтар үшін үлкен сабақ болады деп мәлімдеме жасайды ақырында қазан айының басында жазалаушы отрядтардың қырып жою әрекетінен соң қапал өзіне қарасты жоғары қаратал болсындағы көтеріліс осылайша күшпен басылды осы оқиғалардың бәрі тарихта қаратал деген атпен сақталды кейінірек белгілі ғалым ғайрат сапарғалиевтің мұрағат материалдары негізінде жазған карательная политика царизма в казахстане деген зерттеу еңбегі тақырыптың толғашылуына себеп болды онда 1905-1917 жылдар аралығындағы оқиғалар кеңінен қамтылған қаратал болсындағы көтеріліс тұйымдастырып, бостандық үшін басын бәйгеге тіккен жауға қарсы алдымен атқа қонғандардың есімі ел тарихына алтын әріппен жазылуы тиіс олардың ерлігін дәріптеген ғайрат сапарғалиев бостандық үшін жанын қиған көтеріліс көсемдері туралы кезгелген көтеріліс башысыз болмайтындығы белгілі Қапалы өзіндегі жалайыр тайпасының сиыршы руын патша үкіметіне қарсы тұлғалар бастап шықты ысқақ Малайып, рахым Күшікіп, серғазы Бөкейіп, міне осы тұлғалар бастаған 1916 көтеріліске өзіндік қосты деп жазады карательная политика царизма в казахстане атты зерттеу өңбегінде. міне осылайша қаратал өзенінің қошшағылауын жағалауын қалың ел патша қырғының қырғынын көріп талай боздағынан айрылды. өзеннің оң жағалауындағы қаратал қора керімбек көкжазық қайнарлы ақтасты Қоржымбай деген жерлер одан ардағы Хапал өңірін 1916 жылы патшаның жесір қызы антонина басқарған қапал ол кезде ояз орталығы еді осыншама кең байтақ жерде қоныс тепкен ауылдар бесінші алтыншы жетінші деп нөмірленіп санмен аталатын мыңдаған гектар шұрайлы жерді жалғыз емденген антонина ханым сол ауылдарды өз адамдарына басқартқан мысалы қаратал мен қорауылдарын басқарған пристав сибирский айналасындағыларға жайлы пейілінде арамдығы жоқ жергілікті қазақтармен бейбіт тыныш өмір кешкен адам ретінде танылды қазақтар одан тіпті егін егуді жеміс жидек ағаштарын отырғызу үйренген оған дейін негізгі кәсібі мал өсіру болған сырымбет руының азаматтары да мұндай игі істен қалыс қалған жоқ осындай өзара жақсы қарым қатынастың ақырында сибирскийдің басқаруындағы казак орыстар қазақтармен қыз берісіп қыз алысты осылайша айрандай ұйып аралас құралас болып егініне тұқым ағашына көшет алып отырған елді сибирскийден кейін келген пристап андрей іркіттей ерітті жергілікті халық алаяқ жауыз қара андрей атап кеткен пристап әумесерлікпен қаратал өзенінің екі бетінде жатқан елдің егінін малға таптатып қарсы шыққандарға қамшы сілтеуді әдетке айналдырады оспадарсыз қылығын ермекке айналдырған андрей мен оның ұрдажық адамдарына әй дейтін әже қой дейтін қожа болмады сондағы талдықорғанның орнындағы гавриловка атты бекетті басқарған пристав казанцевтың қарабұлақ бекетінің атаманы биденконың сөзі алаяқ андрейге еш жүрмеді дәл осы кезде патшаның әскерге жас жігіттерді алу жөніндегі жарлығы шығады тізім жасаушылар әркімнің жасына ойына келген санды шамалап жаза салғандықтан отыз қырық жастағы балалы шағалы жігіт ағалар да тізімге ілініп әскерге алынды былайғы жуас ел не қылған соғыс екенінен мүлдем бейхабар еді десе де ел құлағы елу емес пе қарқара жәрмеңкесіндегі албан көтерілісін торғайдағы амангелді иманов бастаған толқуда үшқоңырдағы бекболат әшекеевтің қол жинап ақпатшаға қарсы көтерілгені туралы дүмпуден құлағдар болған қалың сиыршы әрекетке көшуге бел байлайды қай болса да көшбасшысы болатындығы сияқты өмір мен өлім үшін арпалыс жолындағы дайындық жазықпай сынды ерге жүктелді алып денелі батыр тұлғалы шүңірек көзді қара сүреңді жазықпай құралайды көз қатқан аңшы еді үнемі қолында шиті мылтығы белінде қылышы жүретін батырдың қандай кісі болғандығын жазықпайдың баласы биболат қариядан бала кезімізде естіген едік кейін оны жетісу ауылында тұратын бітім биболатып талай әңгімеге арқау қылды жазықбай батыр қазақ орыстарға қарсы тұру үшін қару жарақ керектігін ұғынып темірден түйін түйген шебер ұста байбөріліге мылтық қылыш жасауға тапсырма береді қаннен қаперсіз көргін қыздырып қылышын соғып мылтық жасаған ұстаның ісін көрген әлдебір сатқын оны сыртынан алаяқ андрейге жамандап жеткізеді бұл хабарды ести салысымен қасына крючковты тертіп, қапалға ояздағы атқарушы пристав казанцовқа қарай ұшқан жауыз Андрей қасына 270 салда жетпіс солдат тертіп түнімен сырымбеттердің жеріне лап қояды алдымен ұстанның дүкенінің тасталқанын шығарып тығылған 16 алты мылтық жиырма қылышты тауып алады көзге түскен жанды шетінен өлтіріп бала шаға кемпір шалға қарамай қырғын салуға бұйрық берген жауыз атаманның әрекетінен күз аспан қайғының қара бұлты торлады шыңқыра жылаған сәбилердің жан даусына аналарының ащы даусы қара жерің ғыранып, тау мен тас сілкінгендей болды нәрестелер қылышпен алып, жазықсыз кемпір шал мылтықтың оғына ашты. көптеген ер қарусыз болғандықтан қарсылық көрсете алмай қапыда қаза тапты жазықпай қалың салдатқа қарсылық танытып қасындағы жігіттермен бірге ақтық демі қалған шайқасады оны тірідей қолға түсіруді тапсырған атаманның бұйрығы орындалып батыр бастаған он бір адам қамауға алынды жендеттер сонда да қырғынды тоқтатпай қарайып көрінген қазақты қылышпен кескілеп мылтықпен атқылады он екі жастағы қайныларын ұраға тығып аузына өздері қалқан болып жата қалған нұржамал және сара есімді екі әйелді солдаттар айырмен аяусыз піскілеп бой жасырған төрт адамды түгел өлтірді байсейіт сайында төрт баласымен тұратын ыбырайым қария үрім қырылды қатын қалаш бала шаға өз гөрін өздері қазды қанды қырғыннан тірі қалғандар жаққа қашып жан сауғалады қолға тірдей түскен жетпіс адамды түгел қырып салған солдаттар жазықпай бастаған он бір адамды қапалға жеткізбей жолай көктал деген жерде атып тастайды олардың ішінде жазықпайдың немере ағасы салық дәукеніп інісі сейдахмет ыбырайымов бар еді осылайша жазықбай батыр дегенне жет алмай дәл 49 жасында қапияда қаза тапты гавриловка бекетінің түрмесіне қамалған байбөрілі бастаған 15 адамның ішінде жазықбайдың ұлы биболат бар Қырғым болған жерде жүзелуге жуық сырымбеттік жанның қанын мойна жүктеген қазақ орыс атырады, осылайша жазықсыз ауылды қанға бөктірді азаттық жолында жан жазықсыз сәбилер мүрдесі текел қаласындағы ашытқы зауытының жанында тау етегінде жатыр түрмедегі он адам ішінде жазықбайдың баласы биболат бар семей қаласына айдалды. өлім жазасына кесілген тұтқындар қырғын болған күннен дәл алты ай өткенде 1917 жылдың 21 бірінші наурызында жаңа орнаған кеңес үкіметінің шешімімен түрмеден босап елге қайтты міне сырымбет ауылындағы қырғынның қысқаша тарихы осындай сәбит биболып оқыған сұңғат ғазизұлы